Достар, ашықта өтетін құрылтайдың маңызын және де онда көтерілетін мәселелерді білмек үшін тікелей байланысқа Атыраудан Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, ұлттық құрылтай мүшесі Еділ Жаңбыршин қосылмақ. Егер режиссерлер дайын болса, Еділ Төребайұлы мен Терекбайұлы мен тікелей байланысқа шықсақ. Еділ мырза, қайырлы таң. Бізді естіп тұрсыз ба? Қайырлы таң. Қайырлы таң. Естіп тұрмын. Aha, Еділ Терекбайұлы, биылғы ұлттық құрылтайда қаралатын басты мәселе қандай? Әңгімемізді осыдан бастасақ. Енді кімнің ойында не жүрген мен қайда білейін? Біріншіден қайырлы таң. Мына амал мерекесі құтты болсын. Енді елдің ішіндегі қордаланып жүрген көптеген актуалды мәселелер, өзекті мәселелер көтеріледі деп ойлаймын. Енді 4 секция бүгіннен бастап жұмыс жасайды. Қордаланған мәселе көп. Мысалы, жаңа мына лудомания, құмарлық ойын халықты қатты толғандырып жүр. Одан басқа, өздеріңіз жақсы білесіздер, келесі жылы мына 250 соғысын аяқталғанда 80 жыл болады. Бұл да біздің осы Қазақстанға тікелей қатысы бар. Бұдан басқа енді елдің ішінде осы айтылып жүрген көптеген мына еңбек даулары, басқа да мәселелер бар. Осының экология мәселелері бар. Осының бәрі жаңағы құрылтайдың барысында көтеріледі деп мен өзім есептеймін. Биылғы алқалы жиында жергілікті өңірдің де мәселелері көтеріледі деп жатыр. Бұл қандай мәселелер болуы мүмкін? Енді өздеріңіз жақсы білесіздер, жалпы мемлекеттің мықты болуы ол өңірлерге байланысты. Сондықтан әр өңірге инвестиция тарту, жұмыссыздықты жою, жаңа жұмыс орындарын ашу дейтін мәселелерде қазір осы халықты толғандырып жүрген ең осы келелі мәселелердің бірі. Сондықтан мен ойлаймын, осы құрылтай мүшелері, президент осы мәселелерге баса көңіл аударады деп. Енді ұлттық құрылтай алғашында мықты өңірлер бұл мықты мемлекетті құрайды. Түсінікті, енді олса, енді алғашында ұлтауда сондықтан осы мәселе өте Я, түсінікті, Еділ Терекбайұлы. Одан әрі жалғастырайық, тағы мынандай сұрақ болып тұр. Былтыр Түркістанда өтті, оның алдында ұлтауда болды, енді сарайшықта бастап алды. Жалпы бұл шешімнің де тарихи мәні бар ғой. Көне шаһарды зерттеу жұмыстары шырай түсетін шығар, қалай ойлайсыз? Иә, шынында да бірінші құрылтайға мен қатыстым. Ол енді Қазақстанның ортасы жүрегі деп айтуға болады. Халықтың басын біріктіру үшін ең бірінші құрылтай сол жерде өтті. Екінші біздің рухани астанамыз Түркістанда болды. Біріккен халыққа да рух керек. Енді мына үшінші өтіп атқан жер бұл Алтын Орданың астанасы орналасқан Сарайшық қаласы осы өңірде болған. Бұл бір, екіншіден Атырау өңірі бұл біздің рухани байлықтан басқа мына табиғи байлығымыздың көп орналасқан жерінің бірі. Сондықтан бұл жерде бас қосудың да осындай бір символикалық маңызы бар. Біздер тек қана рухани ғана дамымауымыз керек, материалдық тұрғыдан да дамуымыз керек. Сондықтан бұл жерде де үлкен мәселелер бар. Және жаңа айтып отырған Сарайшық қаласының да осы үлкен орталыққа айналуын және оның бүкіл айналасында болып отқан қазба жұмыстарын жүргізіп қайттан қаламызды қалпына келтіруде өте маңызды, мемлекет үшін маңызды деп мен есептеймін. Я, сонымен қатар енді осы Алтын Орданың экономикалық орталығы болды ғой Сарайшық. Осы құрылтайда экономикалық маңызды қандай мәселелер көтерілуі мүмкін? Енді тап басып, дәлел басып айту өте қиын, бірақ дегенмен де біздегі байлықтың ең көбі осы Атырау облысынан, теңіз кенішінен, қашағаннан шығып жатырғаны белгілі ғой. Сондықтан осы байлық жалпы шет елдерге кетпей, өзіміздің халқымыздың әл-ауқатын көтеруге жұмыс жасау керек. Әсіресе мына жаңа жұмыстарын ашуымыз керек. Осы теңіз шевроны немесе жаңа айтып отырған NCUC компанияларының сыртқа кетіп жатқан, сыртқа импорттық тауарларды алып жатқан қаржыларын осы жерде локализация жасап, осы жерде жұмыс орындарын ашып, Қазақстанда жұмыс орындарын ашып, өзіміздің өнімдерді, өзіміздің өндірісті осы жерде дамытуымыз керек. Сонда бұл жаңа айтып отқан өңірлердің дамуына үлкен серпін береді. Ұлттық құрылтайдың үшінші отырысы енді ертеңге жоспарланып отыр ғой. Ал бүгін қандай да бір панельдік сессиялар жоспарланған ба? Не талқылап жатырсыздар? Осы жайында айтып өтіңізші. Иә, қазір сағат 10-нан бастап 4 панельдік сессия болады.
азаматтық қоғам, білім және ғылым, мәдениет және руханият және экономика, әлеуметтік және өңірлік даму. Қазір сағат 10-да басталады. Құрылтай мүшелері осы 4 секцияға бөлінген, әрқайсысы өзінің бағыты бойынша көкейінде жүрген мәселелерді жаңаға көтереді. Ертеңгі пленарлық болатын жиналыста бәріне бірдей сөз тимеуі мүмкін. Сондықтан әркім өзінің арқалап келген жүгін осы алдын ала секцияларда да айтып, ортаға тастайды деп мен өзім ойлаймын. Түсінікті. Рахмет. Еділ Терікбайұлы, тікелей байланысқа шығып, уақытыңызды бөлген үшін. Атыраудан тікелей байланысқа шыққан ұлттық құрылтай мүшесі, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Еділ Жаңбыршын болды.